сидящим в этом зале. Сегодня вы станете слушателями 100% живого звука в исполнении самых талантливых сотрудников, студентов и, конечно же, преподавателей Евразийского национального университета. Дорогие кумматты достар, сіздерді студенттер мен оқытушылар және де қызметкерлер арасында өтетін дәстүрлі университеттік Евразияда осы 2014 байқауына қош келдіңіздер. Жалпы мына бүгінгі байқауымызды бастамастан бұрын сіздерді әрине біздің қымбатты да ажарлы әділқазылар алқасының құрамымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Да, сегодня еще одно яркое событие. Впервые в наших мероприятиях жюри состоит из самой нежной и слабой половины человечества. Шестеро обворожительных, талантливых, успешных и известных девушек нашего города, да что ж там говорить, всей страны! Құрметті студенттер, құрметті қонақтар, бүгін мен басталатын Евразия университетіндегі көктем мерекесі Евразия дауысы конкурсы менен басталғалы отыр. Сондықтан да осы конкурске үлкен жеміс тілеуге ал қатысушыларының барлығына, үлкен талант иесі болуына тілектестігімді білдіремін. Университет тек қана студенттеріне білім беріп, біліктілік беріп, маман ретінде ғана дайындап қоймайды. Біздің миссиямыз жан жақты толық адам әзірлеу. Яғни оның ішінде үлкен орын алатын бағыт ол эстетикалық тәрбие. Яғни музыка арқылы, өнер арқылы, сіздерді соған баулу арқылы, сіздерді тамаша әдемі жан жақты Қазақстанның азаматы ретінде тәрбиелеу біздің басты миссиямыз. Соның аясындағы бүгін міне Евразия дауысы конкурсы да соның аясында өтіп жатыр. Яғни осының бір үлкен жемісі біздің ән би ансамбліміз Самұрық кеше ғана Испаниядағы әлемдік конкурстың гран-приін алып келді. Домбырашыларымыз Астана қаласында өткен Ұлы дала сазы үлкен конкурсында да жеңімпаз атанып келді. Театрларымыздың шыққан биіктері қазір Қазақстанға белгілі. Олар да үлкен-үлкен биіктерден көрініп жүр. Олай болатын болса, біздің университет тек қана өзінің білімі, ғылымы, болмаса таланты студенттерімен ғана емес, өздерінің шығармашылығыменен, әнші бишілеріменен, өнерімен де әлемге танымал болып отыр. Соныңыз құтты болсын. Мен досыммен кетіп қалайын десем, конкурс. Бірақ қазылар аптасына айтайын, конкурссыз бір әлем айтып берейін. Зәйләуқын кештері, әр қайсыларымыздың жастың көріңізде бір-бір кештеріңіз болған шығар, зәйләуқын болған шығар. Естеріңіз кәсіріңіздер. Алауын күн батса қырдасы, түйтуші қалқалтайсы аласы. Сол күнде кеш мені,
Thank you.
Time to say.